Биылғы оқу жылында қаладағы 132 мектеп оқушылар үшін есігін айқара ашпақ. Олардың 53-і қазақ, 1-і орыс, 4-і өзбек, 74-і аралас мектептер. Мектептегі қазақ сыныбында оқитын оқушылардың саны 110 мыңнан асып жығылады. Орыс сыныбында 36 мың оқушы оқса, өзбек сыныбында 20 мыңдай шәкірт бар. Биыл осы оқушылардың 1-ші, 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныбында оқитындар жаңа бүкіл халықаралық стандартпен білім алады. Шымкент қалалық білім бөлімдегілердің айтуынша, оған мектептер түбегейлі дайын. Тіпті орыс және өзбек сыныптары үшін арнайы оқулықтар әзірленіп, басылып шығарылыпты. Айбек атындағы нөмірі 14-ші қазақ-өзбек мектебінің кітапханашысы Сахиба Нарметова жыл басында берген тапсырысына қол жетіп, кітаптарды түгендеп жатыр. Айтуынша, бұрындары өзбек тілі мен өзбек әдебиеті ғана өз тілдерінде болса, басқа оқулықтарды ұстаздар орыс тілінен аударып оқытатын. Бұл оқушы үшін де, мұғалім үшін де қолайсыз болған. Енді ол кітаптардың барлығы бір стандартпен басылып шыққанына қуанып отыр. 700 детей. Бізде 700 оқушы оқиды. Тапсырыс бердім, барлық кітап келді. Орыс сыныптарына болсын, қазақ я өзбек сыныптарына болсын, барлығы бір стандартпен басылған кітаптар, тек тілдері ғана бөлек. Бұл оқушыларға да, мұғалімдерге де жақсы болды. Енді аударып жүрмейді. Осылайша биыл барлық мектептің 1-ші, 2-ші, 5-ші және 7-ші сынып оқушылары бірыңғай оқулықпен толық қамтамасыз етілді. Бұл оқушылардың білім деңгейін теңестіруге жағдай туғызатыны сөзсіз. Айта кету керек, Қазақстанның болашағы қазақ тілінде екенін түсінген қазақ-өзбек мектептері өз шәкірттеріне қазақ тілінде білім беруде. Нәтижесінде ұлттық бірыңғай тестілеуді қазақ тілінде тапсырып, жоғары нәтижеге қол жеткізіп жатқан түлектер көп. Бізде мына билингвальды оқыту жүйесін бізде өзбек тілді мектептерде жүзеге асырдық. Ол бізде 107-ші Сәреми мектебінде жүзеге асырылды. Яғни ол билингвальды оқыту дегеніміз өзбек тілімен қатар қазақ тілін бірге оқытып шығу. Оның нәтижесінде бізде көптеген мектептер бұл тәжірибені пайдаланды. Нәтижесі өте жоғары. Әрине мен үлкен жетістік деп айта аламын. Біздің өзбек тілді мектептеріміздің оқушыларымыз 80-90-95%-ға дейін қазақ тілін өте жақсы меңгерген. Айта кетейік, қазақ-өзбек, қазақ-орыс мектептерінің түлектері ұлттық бірыңғай тестіні өз еріктері бойынша қазақ не орыс тілдерінде тапсырады. Түлектерге тестте жоғары нәтижеге қол жеткізу үшін қазақ тілінде білім алу әлдеқайда тиімді болып отыр. Айжан Ермекқызы, Талғат Әбдінәбиев, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.